Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандыда нөмірі 79-шы орта мектебінің дене шынықтыру пәнінің мұғаліміне ата-ана тарапынан шағым түсуде. Анық болғандай, пән мұғалімі 6-шы сынып оқушысына 300 рет отырып тұру жаттығуын жасатқан. Тәуелсіздікпен қатар келген мерейтой. Құрылғанына биыл ширек ғасыр толған мемлекеттік кірістер департаментінің маңызды мерейтойы атаусыз қалған жоқ. Майқұдық елді мекенінде 300 бүлдіршінге арналған Армашка балабақшасы ашылды. Толығырақ бүгінгі топтамада. Осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Қарағандылық атана баласына 300 рет отырып тұру жаттығуын жасатқан ұстаздың жазаға тартылғанын қалайды. Атана Артур Вундер қаламыздағы нөмірі 79-шы мектебінің дене шынықтыру пәнінің мұғалімі қызына спорт киімін ұмытып кеткен үшін осындай жаза қолданғанын айтады. Ауыр жаттығудан соң Верониканың қос аяғының жарақаттанғанын дәрігерлер де растаған. Ұстаздың тапсырмасын орындаймын деп екі аяғы зақымданған Вероника Вундердің жағдайы бүгін ғана жақсарды. 6-шы сынып оқушысы спорт киімін әкелмеген үшін дене шынықтыру пәнінің мұғалімі 300 рет отырып тұру жаттығуын жасауды бұйырғанын айтады. Бірақ мен 101 мәрте ғана отырып тұрдым. Ары қарай жасауға күшім жетпеді. Аяқтарымды қойып, барлық денем дірілдей бастады. Қол аяқтары дірілдеген күйде Вероника екі күн бойы жүрген. Мұғалімнің қатаң жазасы жайлы ешкімге тіс жармаған. Ал әкесі қызының ыстығы көтерілгенде ғана білдім дейді. Ауыр жаттығудан аяқтарының зақымданғанын медициналық сот сараптамасы да растаған. Үш күннен кейін қызымның ыстығы көтеріліп тұра алмай қалды. Кәсіби спортшылардың өзі 300 рет отырып тұра алмайды. Бұл не деген қатыгездік. Ал Вундер отбасының шағымы мен таныс білім бөліміндегілер ұстазға шаң жуытар емес. Есесіне жаттығуды жақсы баға алғысы келген Верониканың өзі жасауға құлшынған дейді. 20-30 рет отырған, жаттығуды жасаған, бұл мұғалімнің талабы емес. Бұл күні баланың баға алғысы келген. Дене шынықтыру пәнінің қылығына ашынған әкесінің арызына білім бөліміндегілер 15 күннің ішінде жауап беруі тиіс. Бірақ онда да ұстаздың кінәсі дәлелденсе жазаланбайды. Өйткені дене шынықтыру мұғалімі өз еркімен жұмыстан кетіпті. Сондықтан жауапқа тек мектеп ұжымы ғана тартылуы мүмкін. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ауа райының бұзылуына байланысты бірқатар бағыттағы жолдар жабылса да төтенше жағдайлар қызметінің ескертуіне құлақ аспағандар бар. Мәселен, Алматы-Екатеринбург тас жолының 1141 шақырымында 150 автокөліктер кептелісте тұрып, Осакаров ауданында қар құрсауында 55 адам қалды. Желтоқсанның 12-сі мен 13-ші аралығында Қарағанды облысының төтенше жағдайлар департаментінің авариялық құтқару қызметі тынбай жұмыс жасауда. Жол бойында қалып қойған көліктерден 55 адам эвакуацияланып, жылы жерге орналастырылды. Оның ішінде екеуі бала болған. Абырой болғанда барлығы дін аман. Сондай-ақ Семей қаласынан 20 шақырым жерде қарсы бағытта келе жатқан көлікпен қақтығыспау үшін жолдан шығып кеткен Виктор есімді азаматтың жағдайы мәз емес. Бір тәуліктен бері айдалада қалған азамат барлық құтқару қызметіне хабарласқанымен көмек көрсеткен жан табылмапты. Семейлік төтеншеліктер жүргізушіге көмектесетін көлік жоқ екендігін айтқан. Ал оқиға орнына келген жол сақшылары болса, жүргізушіге қатысты әкімшілік хаттама толтырып, жүргізуші куәлігін тәркілегеннен басқа әрекет жасамаған. Бір тәуліктен бері тұрмын, жалғыз өзім. Төтенше жағдайлар департаментіне хабарластым, ешкім келген жоқ. Тонып қалдым, көлігім жолдан шығып кеткен. Жүктің қожайыны басқа көлік жіберіп, өз заттарын артып алмақшы. Ал менің көлігім мен менің тағдырыма алаңдаған ешкім жоқ. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдық мерейтойына санаулы күндер ғана қалды. 25 жұлдызды күн акциясы аясында өтіп жатқан шаралар легінің бүгінгі тақырыбы «Мықты Қазақстан, мықты аймақтар» тақырыбына арналады. Бүгін аудандар мен қалаларда елімнің еркіндігі тәуелсіздік, гүлдене бер тәуелсіз Қазақстан, сүйікті отаным Қазақстан тақырыбында түрлі салтанатты жиындар, мемлекеттік бағдарламалар мен акциялар, конкурстар ұйымдастырылуда. Сондай-ақ ел тәуелсіздігі туралы деректі фильмдер көрсетіліп, оқу орындар мен колледж оқушылары үшін «Мықты Қазақстан, мықты аймақтар» тақырыбында танымдық сабақтар жүргізілді. Билік пен оқырман арасында алтын көпір болып келе жатқан облыстық Орталық Қазақстан мен Индустриальная Қарағанда газеттеріне биыл 85 жыл толып отыр.
Ел тәуелсіздігінің ширек ғасырлық мерейтойымен тұспа-тұс келген салтанатты шарада аймақ басшысы қос газет редакциясының әрқайсысына 5 миллион теңгенің сертификатын табыстап, ұжым қызметкерлерін алғыс хаттармен марапаттады. Кезінде Қарағанды пролетариаты советтік Қарағанды және большевистский кочегарки, социалистический Қарағанды деген аттармен шыққан басылымдар өңірдің толымды өзгерістерін паш етіп, жылнамасын жасап келе жатқан бірден бір іргелі қара шаңырақ. Қос газеттің ойы ұшқыр, қаламы жүйрік тілшілері қашанда жаңалықтың жаршысы. Әр журналистке берілетін тапсырма, жүктелетін міндет әртүрлі болғанымен мақсат бір. Ол оқырман мен билік арасында алтын көпір орнату, халықтың өтініш-тілегін назарда ұстап, оны басшылық өкілдеріне бүкпесіз боямасыз жеткізу. Бір жағы болатын керемет сөз бар. Басшы сөзі мықты ел, ең мықты ел. Біз сол мықты болу адырсамыз, біз мықты болса, біздің билікке мықты болу. Біз жаңағы елдің, халықтың шарасын айтамыз, биліктің де шарасын айтамыз. Осы өтпен біз келесі 90 жылдық тойға аман есен жетуге жасында тұрмын. Рахмет. Қос басылымның екеуі де 85 жылдық мерейтойын тың жаңалықтармен түйіндеп отыр. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығы, Алаш Алдаспаны Әлихан Бөкейханның 150 жылдығы тәрізді. Биылғы жылдың еншісіндегі атаулы даталары ғарнап, газет беттерінен арнайы айдарлар ашылған. Аймағымыздағы қазақ журналистикасының қара шаңырағының ресми сайты да жаңартылып, онлайн нұсқасы да оқырман үшін қолжетімді болуда. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков қос басылымның қатар келген мерейтойына өзінің игі тілектерін білдірді. Жетекші облыстық газеттеріміздің 85 жылдығы Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жыл және тағдырдың 80 жыл толып отырған жылына тұспа-тұс келгені ерекшелігі жай әшейін емес деп ойлаймын. Өйткені осы жылдары бойы осы екі біздің газеттеріміз еліміздің облысымыздың өсуіне өзінің зор үлесін қосып келе жатыр. Орталық Қазақстан мен Индустриальная Қарағанды 85 жылда 85 белестен өткен сындарлы басылымдар. Аптасына 3 рет шығатын газеттердің таралымы 17 мың дана болады. Қос газеттің шығармашылығы жұмына тереңнен тербеп, қиядан қағып, ондаған мың оқырмандар мен ойлы мақала, жедел жаңалық, салмақты сараптама, әңгіме сұхбаттарыңызбен жүздесе беріңіздер деген тілек білдіреміз әріптестерімізге. Облыстық әкімшілік ғимаратында өткен салтанатты шара соңында аймақ басшысы қос газет редакциясының әрқайсысына 5 миллион теңгенің сертификатын табыстады. Сонымен қатар редакция ұжымдарының қызметі келлері облыс әкімінің алғыс хаттарымен және құрмет грамоталарымен марапатталды. Дмитрий Евгеньевич, ответственный секретарь редакции областной газеты «Индустриальная Қарағанды». Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ағымдағы жылы мемлекеттік кірістер департаменті тәуелсіздік мерекесімен қоса 25 жылдық мерейтойында атап өтпек. Шара аясында аталмыш мекеменің ардагерлері мен үздік қызметкерлері алғыс хаттармен марапатталды. Мерейтой иелерін облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков те құттықтады. Ерлан Апақашев 2 жыл бұрын мемлекеттік кірістер департаменті болып қайта құрылғаннан бері осы мекемеде қызмет атқарып келеді. Ерланда үздік атқарған қызмет үшін тәуелсіздіктің және департаменттің 25 жылдық мерейтойына орай сыйлыққа ие болды. Оның айтуынша елімізге шынайы қызмет ету әрбір азаматтың міндеті және алдағы уақытта да өзінің тиісті міндетін жалғастырмақ. Мерзімінен тыс бір ай бұрын сынып жоғары көтеріліп алған жүлдемі бойынша сол үшін жүректен алғысымды білдіремін. Қазақстан мемлекетіне адал қызмет етуге ант етемін. Сол бүгін азаматтың міндеті борышы деп өзім ойлаймын. Бұл мекеме еліміздің және өңірдің экономикалық дамуына атсалысып келе жатқанына да 25 жылдың жүзі болды. Сондай-ақ салық және кеден істері жауапкершілікті де талап етеді. Облыстық мемлекеттік кірістер департаменті қаржылық қызметті бақылайтын құрылым. Жауапты мамандық иелеріне облыс әкімі де ақ тілегін білдірді. Барлық деңгейдегі бюджеттің кіріс көздерін арттырып, міндетті төлемдердің тиісті уақытында түсуін қамтамасыз етіп отыру өте жауапты және абыройлы міндет. Еліміздің тәуелсіздігінің 25 жылдық мерейтойымен қатар келіп отырған Қазақстан Республикасының мемлекеттік кірістер және кеден қызметтерін құрылғанына 25 жыл толған мерекесімен баршаңызды шын жүректен
құттықтауға рұқсат етіңіздер. Облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков департаменттің маңызды шаралар жүргізіп отырғанын мәлімдеді. Әкімнің құттықтауынан кейін мемлекеттік кірістер департамент басшылары сөйледі. Әрине, бұл 25 жылда көп жұмыстар істелді, көп шаралар қолданды. Біздің Қазақстан мемлекетінің экономикасына мына кірістер органдары көп үлкен-үлкен үлес қосып жатыр деп өзім ойлаймын. Сондықтан бүгінгі мейрамымыз, бүгінгі біздің тойлап атқан шарамыз біздің облыста үлкен деңгейде бағаланып, үлкен деңгейде өткізіп жатыр деп есептеймін. Облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің салық және кеден істерінің ардагерлері мен үздік қызметкерлері марапатталып, көптеген мамандарға алғыс хаттар тапсырылды. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Майқұдық елді мекенінде 300 бүлдіршінге арналған Армашка балабақшасы ашылды. Онда сауықтыру бөлімдері жұмыс істеп, үш тілде тереңдетілген үлгіде оқытылады. Бүгінде 20 баланы тіркеген жекеменшік мектепке дейінгі орталық әлі де балғындарды қабылдауда. Жекеменшік білім беру мекемесінің иесі Гүлнар Смайылова осымен 3-ші балабақшаны ашып отыр. Армашка балабақшасында музыкалық зал, спорт зал, психологтың, логопедтің арнай бөлмелері, медициналық блок бар. Сондай-ақ емдеу сауықтыру қызметтері атқарылып, иммунитетті көтеруге тиісті жағдайда жасалған. Тұзды шақты бөлмесінде балалар емдеуге де болады. Сонымен қатар жаңа жиһаздар мен ойыншықтар да алынған. Біздің балабақшамыз 300 орынға арналған. Қазіргі таңда әлде де балаларды қабылдап отырмыз. 50 бала қабылдадық қазірдің өзінде. Біздің балабақшамызда көптеген сауықтыру шаралары өткізіледі, шығармашылықтарын дамыту жұмыстар жүргізіледі. Айдана Оспанова Ақыт Сұлтанның анасы. Ақыт 3 жаста. Айдана жақын жерден балабақша ашылғанына өте қуанышты. Айына 20 мың теңге төлейді. Аталмыш мекеме кешкі сағат 7-ге дейін қызмет атқаратындықтан баланы жұмыстан соң алып кетуге де ыңғайлы. Мұнда барлық жағдай жасалғандықтан перзентінің білімді, тәрбиелі болып қалыптасатынына да сенімді. Өз баламның да басқа ата-аналардың да балаларын осы балабақшада көңілді күймен ары қарай алға деген үміттермен армандармен жүре береді деп ойлаймын. Өз балам осы балабақшадан жақсы әсер алды. Және де ары қарай да осы балабақшада Армашка балабақшасында арманға тола береді деп ойлаймын. Балабақшада 70-тің айналасында адам жұмыс істейді. Биыл аймағымызда 1265 орынға есептелген 9 мемлекеттік және жекеменшік әріптестікпен балалар бақшасы ашылды. Осынау мектепке дейінгі шағын білім беру орталықтарының көбеюі кезекте тұрған бүлдіршіндердің санын азайтады және қаншама жан жұмыспен қамтылады. Балабақша ұжымымен ата-аналарды қала әкімі Нұрлан Ерікбайұлы да құттықтап өтті. Бүгін бәрімізге ортақ қуанышты күн. Бүлдіршіндеріміз балабақшаның табылдарының аттығалы тұр. Мұндай қуанышты күндер әлі де олар білсін. Бұл ғимарат басында балабақша ретінде 1953 жыл салынған. Кейін қаншама жыл бойы аталмыш ғимарат бос тұрған. Инвестор даму қорынан субсидия алып, жоба құнына 1 миллион теңгенің айналасында қаржы жұмсапты. Шараға қалалық әкімдік пен білім бөлімі қолдау білдірді. Құрылтайшы Гүлнар Тойманқызы бұған дейін Прищахтинскідегі 23-ші ықшамауданнан және қаладағы ескі аэропорт ықшамауданнан да балабақша ашқан. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде әлеуметтік қызметкерлердің атқаратын міндеттері артуда. Қала бойынша жалғыз басты қарттар мен еңбек ардагерлеріне көмек көрсететін қайырымды жандар қариялар үшін отбасы мүшелері іспеттес. Біздің түсіру тобымыз жалғыздықтың зардабын тартқан қария мен қол ұшын созғандар әлеуметтік көмек қызметкерлері туралы біліп қайтты. Любовь Григорьеваның жасы 80-ге келген. Еңбек ардагерінің өмірден тартқан тауқыметі де аз емес. 80-нің сенгіріне келген қария үш жылын бірдей жер қойнына тапсырып жалғыз қалған. Еңбек жолын балабақша тәрбиешісі болып бастап, барлық ғұмырын кішкентай балғындарға арнаған ақ жүрек қарт зейнетке шыққаннан кейін де тізе бүгіп бел жазып отырмаған. Қоғамдық жұмыспен белсене айналысып, қалалық ардагерлер кеңесінде хатшы қызметін атқарған. Алайда жасы келіп денсаулығы сыр берген қарт адамға қазір әлеуметтік қызметкерлер көмек қолын созуда. Хочу отблагодарить.
Әлеуметтік көмек қызметкерлеріне алғыс айтқым келеді. Олар бізді қиын кезде тастап кеткен жоқ. Үнемі қол ұшын созып, көмектесіп жүреді. Олар өте мейірімді. Өз жұмыстарына ұқыптылықпен қарайды, адал атқарады. Менің үй жұмысын атқаруға шамам жетпейді. Сондықтан бұл үйдің барлық тірлігі солардың мойнында. Қазір қайырымды адамдар саусақпен санарлықтай ғана. Сондықтан әлеуметтік көмек бөліміне, ондағы қызметкерлерге айтар алғысым шексіз. Әлеуметтік қызметкерлер көмек көрсететін қариялар саны 1-2 адаммен шектелмейді. Оның үстіне күнделікті үй тірлігінен бөлек коммуналдық қызметтерді төлеу, дәрі-дәрмек әкеліп беру және басқа да толып жатқан жұмыстарды атқару бір адамның мойнына жүктелген. Эльмира Тойшыбекованың Любовь Константиноваға әлеуметтік көмек көрсетіп жүргеніне біраз уақыттың жүзі болған. Апта сайын дүйсенбі және бейсенбі күндері тазалық жұмыстарын жүргізетін Эльмира бұл кісіні өзімнің екінші анамдай көремін. Қарияның өмірлік тәжірибелері мен ақыл-кеңестері бізге ауадай қажет дейді. Енді өзім Любов Константиноваға ризамын, бұл кісіге денсаулық дейм, ауырмасын дейм. Өзінің қайғысында, қуанышында маған бөліседі, айтады. Бұл кісі маған ақылын айтады, сен бүйт, бүйт деп көп көмектерін айтады. Көбінесе осы кісімен общаться етем. Айтам, солай сөйтіп не істейм деп бұл кісі маған айтады, түсіндіреді, былай істе, былай істе деп сол. Ризамын бұл кісіге. Өкініштісі сол, бүгінгі таңда әлеуметтік қызметкерлер көмегіне жүгінетін қариялар саны жылдан жылға артып келеді. Ал қол ұшын созушы мамандардың міндеттері атан түйеге артылған жүктей ауыр болса да, басқалар үшін талмай еңбек етуде. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына байланысты шаралар қатары жалғасын табуда. Гоголь атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханада тәуелсіздік қарағандылықтар көзімен атты кеш өтті. Бұл кеште өнер майталмандары әнмен әрлесе, ал мәдениет саласының өкілдері осы 25 жыл ішіндегі жетістіктер жайлы айтып кетті. Кездесудің басты қонақтары мәдениет және спорт өкілдері студенттермен кездесу өткізді. Кездесу барысында шағын және орта бизнестің өкілдері қарағандылық өнеркәсіптердің дамуы туралы өз ойларымен бөлісті. Ағымдағы жылдың сәуір айынан Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған «Мен қазақстандықпын, Қазақстан менің мақтанышым» атты облыстық фото байқау бастау алған болатын. 54 үздік фото кітапхананың Facebook әлеуметтік желісіндегі парақшасында жарияланып, онлайн дауыс беру арқылы 20 жұмыс іріктеліп алынған болатын. Шара аясында аталмыш фотосуреттердің көрмесі өтті. Бұл кешіміз, яғни Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 25 жылдығына, сонымен қатар Қарағанды облысының 80 жылдығына арналып, осы 25 жылда қандай жетістіктерге жетті, Қазақстан бойынша және соған Қарағанды облысының қосар үлесі қандай. Осы мақсатта біз кешті ұйымдастырдық. Бұл кешке біз Қарағанды облысының басқармаларынан мамандар, сонымен қатар спортшыларымызды шақырдық. Қаламыздағы Гауһар балабақшасында тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орай Қазақстан ортақ мекенім атты мерекелік шара өтті. Ертеңгілік барысында бүлдіршіндердің орындауымен ән шырқалып, би биленді. Гауһар балабақшасында тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орай бірнеше шаралар ұйымдастырылып жатыр. Соның бірі аталмыш тақырып аясында өткізіліп жатқан ертеңгілік. Мерекелік шараның шымылдығы көрініспен ашылды. Ертеңгілік барысында 90 оқиғасында жанын құрбан еткен батыр аға апаларымыздың құрметіне бүлдіршіндердің орындауында ән шырқалып, би биленді. Таңнұр Несіпбекова мектепке дейінгі білім беру орталығының тәрбиеленушісі, болашақта мемлекетімізге адал қызмет ететін дәрігер болғысы келетіндігін айтты. 5 жасар қыз айтулы мерейтойға орай тақпағында дайындап келген. 16-шы желтоқсан тәуелсіздік алған күн, мерекеге ел тосқан ағам менен барған бін, мерекеге шығады бүкіл халық біліп қой, отандастар ұғады тәуелсіздік ұлық той. Жағымды жаңалықпен тәмамдайық. Жерлесіміз бокстан әлем чемпионы Геннадий Головкин орта салмақ бойынша екі түрлі дәрежедегі марапатқа ие болды. Бұл марапат әлемдік боксшылар кеңесінің шешімімен Голливудтегі 54-ші конвенцияда берілді. Кеңес мүшелері Головкинді жыл оқиғасы ретінде бағалаған. Марапатты оған атақты американдық былғары қолғап шебері Марвин Хаглер тапсырды. Әлем чемпионы орта салмақта WBA, IBO, WBC және IBF марапаттардың иегері Геннадий Головкин Гиннестер кітабына енген. Спортшы Гиннестер кітабына орта салмақ бойынша ең көп нокауттар жасаған үшін енгізілген. Ол кәсіпқой бокстағы 36 сайысының 33-інде қарсыласын мерзімінен бұрын жеңді.
Головкин сайыстардың 91,67% нокаутпен аяқтап, орта салмақтағы әлем чемпиондарының арасында ең жоғары көрсеткіш көрсеткен. Қазақстандық былғары қолғап шеберіне Гиннес рекордтар кітабының сертификаты жылдағы өтетін WBC конвенциясында тапсырылды. Сондай-ақ жерлесіміз WBC-дің екі атағында иеленді. Онда Келл Брукпен жекпе-жегі жыл оқиғасы атанса және арнайы марапатты да жеңіп алды. Геннадий Головкин салтанатты кештегі сөйлеген сөзінде 54-ші конвенцияның барлық қатысушыларына жетістікпен атқарып жатқан жұмыстарына жеміс тіледі. Оған қоса WBC-дің чемпионы болу өз үшін абырой екенін жеткізді. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілер дайындаған ақпараттар легіміне осындай болды. Қандай да жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.